активинде просто идеален. Сендерге от души рахмет. Осы видеода мен деген серьезно 10 000 лайк сұрағым келіп отыр. Если қиын емес болса, басып жүрсең болады. Алдыңғы розыгрыштың жауабы осы видеода болады деп мен айтуға ұмытып кетіппін негізінде алдыңғы видеода. Міне, осы екі адам ұтты. Если осы видеоны қарап отырсаң, құттықтаймын. Бұйырса осындай қылып тағы да розыгрыш ұтқың келсе, қатысуына вообще ештеңе істеп те керек емес. Негізінде просто күндегі істеп жүрген заттарың лайк и комментарий. И каналға жазылу. Комментарияға жазған кезде өздеріңіздің ВК-ңыздың ссылкасын қалдырыңыздар. Мен қатысамын и ВК-ның ссылкасын. Мен сендердің ВК-ңыздың ссылкасына кіріп, сіздерге прямой жазатын. Ато сендер аттар жазып кеткенсіңдер, мен оны іздеп отыра алмаймын ғой, дұрыс па? Поэтому ашыбатса етпеңдер. Эфирді ұмытпаймыз. Менің ойнап жүрген серверім 4-ші сервер. Процедурка сервер. Ол жақта деген әдемі обновление шықты. Егер де сендер серверде жарты сағат или бір сағат ойнасаңыздар, сіздерге ящик беріледі. Оның ішінен сіздер компоненттер и ресурстар ала аласыздар. Бесплатно просто сера или порохтар или может взрывчаткалар түсіп қалуы мүмкін. Поэтому кіріңіздер де ойнаңыздар. Промокод сендерге 100 рубльге дайын тұр, если че. И сосын розыгрыш жасап отқан тағы да бір Deus деген бауырымыз бар. Қазір оның каналымен таныстырып кетейін сендерді. Міне осы жігіт Deus деген. Каналын көріп тұрғандарыңыздан новичок. Сіздерді осындай розыгрыштармен қуантамын дейді. Поэтому каналына жазылып кетіп, лайк басып, комментарияға менен сәлем жолдап жүріңіздер. Оның каналында қазір 3 видео, бұйырса алдағы уақыттарда контент жасаймыз дейді. И ол қазір 5000 теңгеге розыгрыш жасап отыр. Если ұтқан адам ақшалай алғысы келсе, 5000 теңгені ақшалай алып кетеді. Или раст алғысы келсе, раст сатып алып береді оған. Қатысыңдар. Что за план вообще, блин, вообще не Steams, не Steams, идея калмадой. Әр видеоны түсіретін кезде мен әйтеуір бір планмен келетін едім. Әйтеуір бір контент придумать етіп, соны түсіргім келетін едім. А осыған келген кезде менде ешқандай да контент қалған жоқ, түсіретін. Миыма дым кірген жоқ. И потом есіме бір контент келді. Оны өздерің жақсы білесіңдер и жақсы көресіңдер. Ол ловушка. Бұрынғы жасап жүрген ловушкалерімнен одан да күшті қылып жасағым келді. Тек контрап емес, енді осы да турелдер қосқым келді. Әрине, турелдер сыртта тұрмайтын болады. Кустардың арасында, яғни шөптердің арасында тұрады. Басында калашник, оның басында глушитель. Қаяқтан атып атқан и шөптің арасынан ловушка турель көрінбейтіндей болады. Конечно же, оның барлығын құрастыру үшін и барлығын қою үшін турельдерді бізге деген көптеген фармдар и көптеген компоненттер керек. Картаны қарап отқан кезде аэропортта бір щенок спамитель. Оның ішінен өздерің білесіңдер, оружие да түсіп қалуы мүмкін, или сишка түсіп қалуы мүмкін. Бірінші соны лутать етіп керек дедік. Да, кредит, да? Снял, он топливо пока троишься, на алпсе из топлива алп. Кошер. Так, енді бізге деген бір жаз место керек, чтобы анандай ағаштар кәм көп біздің үйді көрсетпей тұратындай. I'm going, I'm келеатырым, чё там, не болар, ема. Осы крейттер бару, видеомның бәрін бастап береді. Оу, Томиган, МВК есік. Так, на плащике олық, пирса, как сховарам. Ночное видение. Ема, идеально. Давай, то на он. Давай. Опа! Меня сумня, комбай меня имеет он. Оружие шахват чар довольно отрымал, давай. Вот эти тёлка, первый рабочий как керекпат. Он бы кого тут там. Пит, бурал валай. Без ночной видины, вообще даже им жок. Узмизы, коронное место там сбавай. Так, миди, я грузилю скраппар ежедневно кейси и сосун привилегия варикине. Ё-моё, ну, вот мы скрапну цупит полгай, я думаю. Так, ежедневно кейси за талжирин, сосун привилегия алжирин. И без деньги за сталкердин привилегия сор, идеально. Так, в общем, битемс. Мега за ранехтан деген бурс отвалом. Пока что бранчи верстактан, мен деген узми гаражка дайн давланч. Так, миди, МВК есть пар и как гаражка, да? Давай что, да, еще кодовый замок же совалай. Сразу, кан, сразу пойдем сайтин. Пока без Юги Органанги сразу в верстах помимо зло, поэтому диген Киризаттарды сразу же совалай. Так, ека бурс отвал, на, брюнал. Бірінші кішкентай кибитке салып, одан кейін барып ресурс фармитет жүргеннен гөрі, сразу миллиондаған ресурстар фармитет алып, и потом үлкен үй салып тастаған жақсы емес па? Поэтому астымызда коптерге отырдық та, сразу қысқа барып, таспен әртүрлі ресурстар бәрін фармитет алдық. Так, на жерде супермаркет, да? Походу, с вами раунда, в жерде зеленая карточка болу керек, негізінде бар. А север бренчесен үшін тонна 5 недельный олар еді. Так, мне тұрға зеленая карточка.
Эй, дұрыс түскен жоқсың ғой. Ау, молодец. Давай. О, ема, 16-теріне берген ғой. Кетік жүр. Ема, менде ночной видение бар екен ғой еще. Два в одном тағып алған соң, ночной видение и еще фонарик. Көкес ашыл. Сен тұрған жоқ қой, сен қоспадың ғой. Бәне, қоспадың ғой. Қосан болсан. О, нормально, нормально, нормально. О, топовый топор. Алло, топовый топор, да? О, ема, лестница, антират. Копер рабочий там. Так, антират, ема. Так, умный переключатель варикин. Мангскрапот менде. Шишиш сака капитет псадык падедым ба, ема. Бәрі затты жинадық, бәрін фармить еттік. Енді смело үй құрастыра берік бат. Басында ойладық, үйді қайқа құрастырамыз деп. Міне, дәл өшірге құрастырамыз. Көп эрталар толы жүретін жер, и адам көп жүретін жер. Конечно же, біз ловушка құрастырған кезде адам көп жүретін жер керек. Сол үшін осы жолға құрастырамыз деп шештік. Екен қостарын ағысты әлік. Осы қостардың арасында келатырмын ғой соң. Мына билдинг план мен кемпі жасақ, қарайтын жерге құрастырылған ағысты. Так, на жақтарға құрастыру болады екен. Қара, ема, жесткий кустар бар мына жақта, прикинь. Осы кустардың арасынан құрастырамын деп, по-моему, бар ғой. Ортасына құрастырайын, давай. Идеально кетеді сонда. Все, сделана основа. А то деген қазір ресурсымыздан айырылып қалармыз. Будущий антирейдерский үйіміз жалпы бітті. Мана скрафтетіп қойған гараж клерім болды менің. Поэтому сразу же қойтсақ. Бұл үйде деген енді миллион баяғы миллион гантраптар болады бұйырса. И будущим кустардың арасына үйғырастыратын боламыз. Турель. Мына бұрынғы бункерді мен өзгерттім. Кәдімгідей прочный бункер болатын болды. Енді мына жақтардың барлығы МВК. Баяғында фундаменттерді. Далбить это кирпичичком. Так, полной безопасности. Бьюрса без один ловушки гантраптор изучена. На данный блай еще гантрапка я чарм. Осудан блай. И я имею на цуки на дом гантрабуль третьим делом. Баян дайл скитам зо. И то сон тогда мы найдем на юге инди икничтаж пойми. Бьюрса сртан шатан дайлам. Бұйырса оғанда да ловушка устроить етін боламыз. Наларның бәріне ящиктер устроить ету керек. Так, енді жаймен киттер алып бастайық. Так, давайте. Үшінші верстак. Но менікі ма? Ана волна сенікі қалып са. Так, бұйырса идеально. Бізде деген... Үйде деген нормальный скраптар бар. Бұйырса заттар алу керек. ПВО, анау мынау. Идеальный заттар шығып атыр. Найлар қалвал. И компоненттер деген идеальный жиналып атыр. Жаңадан жинап келген компоненттеріміз бар. Миллион. Соның барлығын бір жерге кәм сықитып жинап қояйын қазір. Так, бұйырса бұнда да изучать етіп, үйімізді кәм атмосферный қылып қоямыз. Үйдің ішіне кәм лампочкалар түнде деген әдемі свет беріп тұру үшін. Поэтому осылардың барлығын строить етіп қою керек болып тұр. Бұйырса алдағы уақытта әдемі контенттер күтіп тұр енді сендерді. Бізде деген бұйырса үш турель бар. Үш турель кустың арасында тұратын болады. Кустың арасында кәм автоматтардымен кәм глушакпен кәм сықиып тұратындай болады. Поэтому он бәрін кәм чики-пуки қыламыз. Давайте онда сразу же гантрап істеп тастайыншы мен қазір. Так, ловушкамыз қалай болады оны көрсетейін енді. Үйімізде де ловушка, далада да ловушка болатын болады ғой. Йо-мое, кәм біздің үйге кірген адам бар ғой 100% тірі кетпейді енді. Йо-мое, қараңызшы. Үшеуі да кірген бойдан тарс-тарс-тарс-тарс үшеуі келеді. И өзімізге де мешать етпейтін адамдарды да өлтіретіндей қылып типа осындай қылып қоямыз. Идеально. Так, үйді металға қаптап кетейік та барып, запчастар алып кетейік турельге, анауға энергия беріп тұратындай. Так, үйімізді бронированный қылып кетейік құрсын. Қазір біз кетіп қалған кезде сондай әдеттер бар еді оны, біз рейд етіп кететін. Бұйырса бұны үлкейтеміз, и сосын үлкен печкі, мына кустардың арасына бұйырса турельдер тұратын болады глушакпен. Так, екі мельница алайын да. Так, идеально. Так, енді ПВО сатып алайық мынақтан, бізге үйде турельдер бар. Так, ПВО 1250 тұрады. Йо-майо, негізі қымбат бар ғой. Базар жоқ. Так, оқтары неше кетеді екен? Давайте 600 скрапқа 48 оғын алайық. Бір коптер құлатса да жетеді енді бізге соның өзі.
Так, сосын үлкен печка алайын. Үлкен печке керек. И сосын МПЗ. Мен ойымша лавушкамыз идеальный олатын сияқты. Оның қасына плюс тағы да ПВО сатып алдық. Коптерлер үйіміздің қасынан өтпейтінде олады енді. Ше, полный буферлер салынды. Енді үйді деген чисто кәм үлкетті пісау керек нәңгілдей қоп. Осында жерлерін сендерге сразу өткіз жермей, қалай лавушка үй құрастыратынды көрсеткім келді. Тез болса да көрет жарсындар деген ойдамын. Так, гантраптар жасалды. Идеально. Так, нам металл тасак петнички ворота. Каз көрсем сендерге не салғанымды. Ё-моё, кам, натуре лавушки его лайнеп тұрна, ворога, элингрей. На жақтар әдем осындай вход, она полностью екінші этажға. На жақтарда кәм жестко кәдімгідей, ё-моё, кәм по стратегии держи дверь улайнып тұрмаған, кәм держи дверь деген танитындар бар шығар мүмкін. Так, осыдан былай қоямыз и осыдан былай қоямыз не? Әдемі. Қазір енді көрсем сендерге бұның қалай болатын схемасын. Так, енді гантраптарды ұсынайын деп бастау керек. Сендерге қалай болатын қазір оны көрсем. Так, в общем, мына жерден қапталшықтан тек жабыстыр жүретін бір гантрап тұру керек. Обязательно ол деген. Оны мына жерден былай қойып қояқ. Оны обязательно қою керек. И осыдан негізінде бар ғой, мынаны бар ғой да, алып тастауым керек еді негізінде бар ғой. Так, давай шешейікші. Бұны снести сетіп тастайық. И жаймен осыдан қойып шығамыз енді. Негізі үш контрап сыю керек мынаған деген бар. О, міне идеально үш контрап кетіп қалды. Просто идеально. Енді мына жерге екі контрап қоямын. Для входа. Үй деген просто полностью ловушка. И сыртта да бұйырса турелдер тұратын болады. Так, по-моему, бітті. Ловушка еміз. Надо жақтарды бұйырса қазір не қылып тастаймыз. Метал. Так, гантраптарды заправить етін шайық енді бәрін. Қалай? Жоск ма? Үйгірген адам тірі қалмайтын сияқты ғой да, как будто да. Екінші сарға входымыз бар, оған қазір отстрел салу керек. Команда окно-окнолармен. Так, енді осыдан окнолар қойып қойық. Для отстрел. Че, ема кәм. Гигантский дом болды, ема. Так, инвентарь с ящиками. Так, давайте, бру на шах. Опа-на. Прикиньте, осында обновление шықты. Үйдің ішінен. Осында ящиктерді аша беру болады. Опа, нормально, топливо. Так, енді келесін көреміз. Мынау чисто компоненттер енді. Ух, нормально. Ема, осында компоненттер далада жатпай. Так, осыдан бір ұп-ұзын қылып бір мельница қойып қояйын ортасынан. Ема, как вам мынандай турель? Көріне ма вообще көрі? Айтыңшы, комментарияға жазыңшы. Біз мен біліп тұрып қарап тұрмын да, если мына жақта мен өтіп баратсам, мына жерде 100% килл жасайтын ау деген. Ема, турельдеріңіз ара. Я көріп жай, мен қарап жүрмін, қарап жүрмін. База жоқ. Мынаны деген чинить етіп тастау керек екен. 670 қып салыпты. Бірақ әдемі жасап тұр, лазермен бар ғой. Так, мынау қалай екен? Мынау енді қосылады қазір бұйырса. Я мынау енді бұйырса қосылады. Полный ловушканың 70%-ын бітірдік. Енді оның барлығын салып үйде отыра бермей, жайымен РТ-лар лута жетіп қайтайық дедік. Так. Көк қызыл карточка алып кету керек осының астынан бұйырса келіп. Так. Топовый ящиктер. МВК. Найс. Бізге красный карточка керек. Идеально. Хай. Қосасың ғой, қостың ба? Қостым мен, қостым. Менде қостым ғой. Танкі жүр анияқта. Қазау, бұйырса жарамыз сен. Жетсем. Танкі де келіп қалмасын. Танкі де келетір, емайы. Жүгір. Ема, маған датып жетісіп тұрғаны малың бар ғой. Все, болды, аштым, кетік жүр. Үйге орғансың. О, анияқта лифт бар екен ғой. Білесің ба сен, лифт бар екен? Лифтта болғансың ғой.
Бірінші тұрып тұрмын на лифтті. Бұрын раса көрбедің мен? Мәссо. Апсаң. Опана, мәкта ешік деген миллион ғой. Йо-майо. Бойовый ящик чердарик. Опа, топовый каска. Найс. Золотой тиын. О, микросхема. Так, наларда билдинг пландарда ляхтырып тастайк. Идеально, просто идеально. Космодром лутатит чурген кезде осыны көрдік. Осыны обязательно лутату керек. Барды, қадалып басын, ол крек ляхтырды. Шинок ляхтырды, иә. Блин, анын құлатқанына байда жоқ енді. Или шинок тағы да құлай ма екен? Тағы орша, баң. Давай, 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 давай. Жоқ болып кеттің сен, прикинь картада. Мені түс көзімнен. Бұлдың ана? Жоқ. Жоқ. Астықасы жауып шықаласың. Не, анау деген үлкен коптермен жару керек ананы. Кішкентай коптермен болмайды екен. Қасына барып еттік кетесің, өліп қалды анау. Нымсыз видео сөйтіп жатырмын. Ема, мен ойлап едім, андай бір музыкамен қоям ба деп едім алдында андай. Жақсы, ондай болмай қалды бізде. Енді жай-жайдан рейд жасап бастау керек. Бірінші кішкентай кебеткілерден бастаймыз санразыр нойымен. А, туына тұрғанда скаланың астында да. Үйіміздің астында кішкентай көршілер ғой. Так, мына 2 на 2 біреудің кебеткісі болу керек. Негізінде бұл негізі шіріп жатыр да, но бірақ еш жер тесік емес. А, тұратырмын үстінде лестница тұр ғой. Бірақ лестница шіріп тұрған жоқ. Соған қарағанда бірдеңе бар ма да? Давай көрейік. Ондай қатысатын емес, разыр нойымен ғой чисто. Қайсы кіріп көрейін мен. Қарам. Лутовой ма? Ема рейд жасатқан, бірақ азан дезіп тұрған. Опана, мынаның ішінде не бар? Бір уран бар екен. Шкафшы. Сәтшел. Так, по шкафам че? Қасық қоғам неге? Қаншалықты бомжи болғанмен бір көршіміз минус десем болады. Монетан көп болса, көп деген ресурстар или сишка ракетаға ауыстырып алуға болады. Оооо, 10 000 порох берді, ема 240 монетаға, прикинь. Ема, шедрый волокен емін ау. Как раз ракетаға кәм порох шетпе атырет, бұйырса қазір. Идеальный қылы рейд жасап сайтын. И алдындағы видеоларда айтқанымдай, үлкен үйлерді рейд етуге негізінде желание болмайды, ол жақта деген луттарын таба алмай қаласың, или үйінде деген дым болмай қалады. Ондай кездерді осы видеода да көретін боласыңыздар. Пока кішкентай үйлерді рейд ете берейік. Өз қолында калашпен дәбет етті ғой. Тоқтау. О, жұмане. Так. Давай, енді. Опа, лутовый. Найс. Бомжар. Жақ. О, нормально. Надо застроить. Все, енді смело қарай өсек бат. Опа, металл жағынан нормально. Так, кішкентай кибитка, үш есікке деген просто идеальный ма дедім ғой. Найс, маладан керек хавчиктер. Так. Мына жерде азмас компонент. О, мет... так, мына жақта сера, уголь. Тайсын, мына как раз уголь керек еді, тиін. Ну, нормально. Так, шкаф қойып тастайық. Жасалып тұрған шкаф бар екен еді. Дайындық бар. Шын. Осындай осы үйді рейдит сол керек. Мына нормальный үй екен. Мына нормальный үй екен. Так, мет қойып кетейік. Так. Осы үйді рейдитейін деп шештім алдағы көрейік шын. Проверка жасап кетейік. Онлайн болып қалмасын іштеп. Опа, лестницалар тұр. А, мына лестницалар былай-былай заттарды қойған кезде лестница екен. Ойбай, түріл жасап тұр. Так, а че мынау кәм онлайн үй ма не? Жаңадан қойған свежий лестницалар сияқты ғой менің ойымша. Челик ебай дома. Жоқ, мынау деген онда установить етіп жаймен-жаймен үйінен кетіп қалған болып тұр ғой да? Мына есікті алсақ біз отстрелге шығамыз, мына есік жарсақ отстрелге шығамыз. Ар жақта МВК есік уже үйінің астына неге кетеді екен. Так, мына үйді рейд ету бізге деген возможно негізінде бар, ана жақта лестница тұр екен. О! Өйтіп жаймен-жаймен проверка жасап кетсек, ана жерде пастелька сындырып тастасақ. Так, кеттік онда, Егор дайындалып кетейік. Мынау біздің ең бірінші крупный үйіміз болады. Осы үйге рейд жасасақ 100% окуп жасаймыз. Поэтому үйдегі барлық ресурсымызды алып, сишкамыз бен ракетамызды алып, мыняққа келіп кебитке ұрастырамыз деп шештік. Оның барлығына дайындалып жатқан кезде қапталымызда космодромда танк жарып жатыр. А танктың ішіндегі лутты бергім келмейді ешкімге. Қай жерде екен? Бұлар деген сишкамен и ракетамен дәбет етіп жарты жаңа деген. Поэтому соған қарағанда ана стенкінің арасында тұтқан шығар, стеклоның білесің ба? А, скаланың үстінде, заттың үстінде тұр, тастың үстінде біреу.
Со-со-со, айник, манағы айтқан терезенің қасында біру. Яна, құм жақта біру тұр. Құм жақта біру тұр, со-со. Кішкентай, құшта қандай скаланың үстінде. Кәз құлатық бөрем, кішкені күте тұр. Если көріп атсаң, сразу өлтір алатын жағдай болса, өлтіріп тұр. Мен қапталынан баратын. Айнан, өлтіп жейін бі? Так, топ сетпен жүр. Құмы кетті. Айнаны қара. Айна шығатын шырка, маған қарата. А, тапылақтырт қыз ба, нөке, тапылақтыру керек өз досына. Айна, ешкім жоқ айнада. Ешкім жоқ? Бұл танкіге соло келген адам екен. Так, онда кішкене күтейік, қазір өшет, и сосын сразу зытамыз. Так, мына жақта жатыр екен ешігі, походу сүнді-ау деймін. О, сүнді. Найс, как раз керек сишкалары, прикинь. Так, мана қыз здоровый домға енді ресурсымыз дайын. Рейд жасайтын бұйырсам. Курик, не де болса енді. Үйлерінде офлайн болса, изи рейд етпесейміз, бұл ойды бар ғой. Самый главный, офлайн был сакен девотен деп. На есіктен кірсек, ар жағы отстрел болу керек. Тағы есік емес па екен? Ема, МВК есік па не? Окнолар енді двойной, мынағанда да нормально кетіру керек па. Жақсы. Так, на жақта ящиктер яре пустой ғой. Но отстрелге арналған. Но үйді жаңа салған сияқты меніңше. Опа, опа! Патрондар миллион. Ууу! На ящиктен шығар, Алён. Да, апарқпайды, апарқпайды, апарқпайды деген. Мынар қазір бізге панадойтса. Мынандай отстрелдің көзінде мынандай заттар болатын болса, яре бұның үйі деген байлық ғой. Так, мынадан былай осыдан астынан центрге тесіп кете берсек па екен? Дәл солай жақсы болады ғой деймін. Давайте. Төрт сишка берейік осыдан. Так, сразу граникпен тексереміз. Найс. Ондай болатын болсам, мынаның бәрі буфер. Ары қарай тесе беру керек. Так, жетіп қалады деген ойдамын енді. Ема лута ойынан шықсақ идеальный болар еді. Мына үйдің бар ғой. Нормально. Опа, опа, лутовой. Оу, бірақ ар жағында зат бар екен. Так, ондай болатын болса медицина аламыз 100%. Так, енді турелді сындыру керек қалайда. Так, походу сынды. Я сынды, сынды. Опа. Нормально. Нормально, да? Заттар жоқ па? Шкаф жоқ, шкаф жоқ па? Шкаф жоқ, мен қатып екен. Қойшы. Мына затқанда печной ма не? А, онда қасында болып тұр ғой. Жалпы неше есік бар? Ағаштарды қара, мына жақта. Ағаш миллион ба? Ема, ондай болатын болса. Так, мен саған қойдым ал, лесін сен, өзің қара. Опа, АК-47. Ема, 500 оқтан ғой, прикинь. Мынаны кибетке апару керек. Ема, ана натуре печнойдан шықтық па не біз? Бірақ ресурстар ішінде жоқ екен. Дафига, бір жерге тығып қалған я. Иә, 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 мынада или нычка бар да, или... не де болса енді осыдан екі сишка берейік та. А, бір сишка екен даже. Тығып саз қалыпты жаңа деген ракетамен атқанға. Біреуі яре вход далаға шығатын, біреуі яре неге кететін ғой. Лутовойға. Онлайн кіріп қалмасыншы деп. Ловушка тұр. Кәм битіме қарап тұр екен ғой, прикинь. Ананы қалай лутайшы десем мен енді лутымды. Мынаны жарса қалай болады? Лесін салардың хозяин жоқ болса алып кетуге болатын еді ғой. Опа, міне алдым. Найс. Так, лесін саны дәл осы или осылайынан қояйын ба екен, а? Аяққа тиетін шығар бірақ. Еба, саған ата отқан жоқ, прикинь. Опа, абуст жасай аламын, өз лутымды ала аламын, прикинь. Ата отқан жоқ саған, прикинь. Жо, ата отқан жоқ, сол. Сишка лақтырып тастай аламын ғой мен деген. Ух, ё-моё. Так, осылайынан. Осылайынан. Дәм болсын сишкамыз кетті енді, не де болса. Қайтеміз енді. Жертвовать етеміз ана албасты гантрап үшін. Енді екі сишкаға сынған шығар деген ойдамын енді. Опа. Ема, МВК есігін адам миллион сияқты ғой. Опа, ары қарап тұрған гантрап түсті, прикинь. Біз деген далаға жарып жатқан жоқпыз ба екен? Далаға жарып жатыр екенбіз ғой, лутовой міне тұр ғой, прикинь. Бір есіктің артында. Ема, прикинь. Просто. Е-мое, бірақ бір калаш. Опа, ящик оружия, ящик компоненттер. Мәссаған топсеттің басын лақтырып тапты. Есіктер қойыпса, ой хорош. Опа, миллион компонент. Найс.
Мыналар енді перенос жасайын деп отқан ба, лутовойым полностью сондай бір деген? Айттым, нерден ару салды. Бірақ лутовойды қара сен, бір киттен алынған лутовой. Андай азмаз бір киттен алынған лутовой, дым жоқ. Но бірақ лут жағынан окупқа шықпасақ та, сеттер көп бізде, и оружие миллион болады бізде. Базукалар бар. Не, негізінде идеально. Өздерің көргендеріңіздей бұл үйде ресурс ондай қатты көп емес. Но бірақ оружиялар топ сеттер көп. Сол үшін мен үлкен үйлерге рейд жасауды жақтыртпаймын. Наоборот, кішкентай үйлерге рейд жасап окопқа шыққан жақсы. Үйді деген кәдімгі жестко обновить етіп кәдімгі сықитып қойып жатырық, не де болса бар ғой. Мыналардың негізінде дұрыс істеген жоқпын, біреулер дұрыс, біреулер дұрыс емес, нормально болады. Енді біз үйді қайта тағы да бір обновить еттік. Қазір сендерге көрсетсем, манағы рейдтен кейін үйдегі ресурстар қалай болғанын бәрін сендерге сықит көрсетейін. Біздің ловушка пока что работает. Біздің ловушка пока что ешкім түскен жоқ, потому что мына жақтарда адамдар өтіп жатқан жоқ. Мана походу біз кетіп қалған кезде біреу өлген сияқты болды енді. Еманы Леонның кәмсек болған шедевры. Мынандай лампочкалар қойып, үйді лутовойды кәдімгі жестко атмосферный қылып қойған ғой. Е-мое, қараңдаршы. Барбекю жанып тұр, светтер бар. Так, мен сендерге қазір шкафтың ішін бір көрсетіп жіберейін. Так, мына жақта енді аз-маз өзімізге кәдімгі чисто арнап қойған луттар. Мыналардың чисто топ сеттер манағы үйден алған. Мына албасты ашылып жабылып бар ғой. Бізде компонент енді миллион енді бар ғой. Компонент генеритіріп қойса. Так, в общем, қазір мынаны қою керек, бұйырса и ПВО қою керек. Сосын мыналардың бәрін установить етіп шығу керек. Так, міне өшірген нормально болады міне. Опана. Бұйырса қазір осының үстінен кодтарымның бәрін жазайын, нефтеушка адам бар ма жоқ па қарап шығайық. Так, бір үйдің сыртынан бір көрсетіп жіберейін. Обновить етіп тастадым. Мына үйдің үстінен сықитып буфер салып тастадым. Ветеринарын ауыстырдым. Мына жақта ПВО салынды еще бұйырса. Қазір барып нелер алып қайту керек, тағы да запчастер бар, бұйырса андай соткамен қосатындай қылды. Так, мына заттар керек қой бізге деген. Мынау деген соткаге антенна істейтін, и сосын мынаны аламыз міне. Бұйырса Леон өзінің соткасына қосады, и сосын біздің ПВО-ны соткамен өшіріп қосып отырады, чтобы өзіміз каскоптермен өзгоптеріміз жар жүрмес үшін. Үйдің шаруасымен айналысып жатқан кезде и үлкен пешной салып жатқан кезде қапталымыздан патрульный өтіп бара жатырды. Соны өткізіп алмайық дедік. Опа, тигізім шүсірді. Ай, хорош, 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 хорош. Блин, қашан жалып тастайтын. Окей, окей, мен үстінде боламын, если че. Ау, басына жар. Қайда қашып кеттің? Зал бұл жақтыруға кетір. Иә. Ой-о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 й-
понял вот. Все. Салптан шкамнаром. Нормально, проверь, проверь. Самое главное, вызвем, вызвем отватом, вызвем отватом. Миндерик. Театр зал. Ема, минут тут прикинь. Ема. Мен тиеді ғой саған залып, қайтадан кел, үйіміздің басында ол. Көлік болғанда? Не, айтпаш. Ема, залып кетір. Точно ұрдың. Өлмедің ба не? Жоқ. Басыш. Үйден хил алып шығым керексің сен. Мен кәм қыптым деген бітіп атыр. Азмаз қып салт анаң деген яри бар ғой. Қақтан тұрсың сен. Ана үйдің ішінен әлі. Прикин, зытқан ғой ну. Осы патрульнеге таңғалам шыны керек. Біз өмірге атысып атысып алды да үйіміздің үстіне залып лақтырып алды да бір кезде өзімен өзі қашып кетті. Тым түсінген жоқпын шыны керек. Айтеміз енді қашып кеткеннен кейін артына қуатын бізде көп тұру болған жоқ. Поэтому жібердік. Мана печной құрастырып отырмын, соны жалғастыра бердім. Так, печной мен МПЗ-ның затын жасадым. Так, қалай болады екен енді? Так, бірінші екі үлкен печкеден бастайық. Так, үлкен печкілер неқтарға сыйса енді. Асықпай жаймейін, бейтіп тақап-тақап қоят жарым. Осылайынан, опа, идеально. Енді МПЗ-ларды жаймейін осы шетке қоя берет жарым деп өліп отырым. Так, опа. Бір МПЗ кетті. И осыдан бір МПЗ кетеді. Ше, идеально.
Все идеально, печной жасал, да? МПЗ, ик МПЗ, в общем, ик печной, нехта турель охраняет, в общем, вход-то. Полный металлический и, кан турель дермен. И идем шарвасын бәрін бітірдік, я думаю, нан да бирса металл алып саймыз. И кішкене металлдалық білік, рейд жасап кішкене. Рейдке үйіздеп ұшпыратқанымызда алдымыздан осы үй шық болды. Бұнда рейд етпетек дедік. МВКС-ктен кірмейді жамыз енді? Так, на коптерді ала тұрак, кетім. МВКС-кпен бомы жиди соңғы, да? По пути рейдет пятик тиген музлом, но да ему нормально затрор, компонент скала. О, кишкин-то ящик тиртар синий. Кас. Ууу. Это он да, не щебр, вот храхразерной гама. Ясса. Базара нет. Печка. А сюда бурлар двара, компонент тиртара, я берем гурн. Бурлар, он да, от гири мискин. Да, и где-то сообщаешь, что лар. Үйміздің алдында металлический үй тұр, ема соны байқаған жоқ бұзған емізі, қайсы? Қара, ана үйді қарақ бачы, түгіне металлический үй сүлі деген, соның ішінде панелі бар. Е, қарақ бачы, негі не еді? Ема, ема, кейсі. Так, мұна үйді манадан үйіміздің қасында тұр екен, бұл үйді байқаған жоқ біз. Так, мұнада МВК есік, ар жағы полибом МВК есік болу керек. Мұна үйді не? Давай, бей, 22 сол. Шкафы. О, аккумулятор. Так, диван. Шкаф. Шкаф на центр-то сразу же. Гараж клерованный, по дверям биткин нереальный кендерс. Так, же иметь все меди, лестница бар. Так, о, нормально. На аттензат мне ежал. Соной там был. Нажах-то лутовый ворма. Месяца. Опа, осын турельге көгерек мне, осы шаман ехитава читать. Үлкен-үлкен үйлерді рейдетіп, анандай луттарды алғаннан көрі осындай кішкентай бомы жүйлерді рейдеткен жақсыма дедім ол. Ибір тастан жасалған сірейдіне мана бір үйді көріп қалдым, и сол үйді де рейдет тастау керек. Мына апталдарымызда кебеттілер көп екен, міне осы үйге рейд жасаң деп отырып, давай паталогтан кетейік онда неге болса. Кенгімен бір қарап жүрейін паталог алай екен, ем-майымнан ар жағы үңгір ғой онда. Так, жақсы, давайте осыны сындырайық онда паталогтан, и сосын жәймен көреміз. Ема, шыңырдан. Ема. Чё за клоунский ем, но дегене? Үйінде шыл, тут ема. Опана, монеталар. Монеталар көрдің, да? Ия, көрдің. Ооо, компоненттерді қара сен, окупын, но дегене? Топой кирка. Үшінші, екінші версак тұрға бір кейін. Ракета ржешь, ракета. Так. Асна. Так, где-то. Опа. Біз деген, шкаф тапқан жоқпыз, бірақ нандай луттар тауып отыр. Так, печкілер қалай екен. Печкілер пустой емес екен. Так, где-то. Шкафы. Сен шкафынан сералар алдың ба? Ема, мына үйдің ішіне прикинь, лут деген миллион ғой, прикинь. Турель, тастар. Мына тастардың бәрімен үйімізді территорияны қаптап тұсауға да болады тажы деген. Давай, бір-бірден ал, кеттік жүр дамай. Әдем оқ кәтірген үйгі бар бірді қатшысайын сада. Обил. Мана туына тұрған кебетті соңын көмес бөкен. Мәс саған. Ема, қаншама скраф нада деген. Мына үйді қарап кетейінші мен, мына үйге сенбей тұрмын бар ғой. Қанша соломина болса да, негіне от сияқты мен ойымша. Дәл айтқанымдай, мынау соломина емес. Поэтому мынандай рейдет тұсауға болады екен. Біз деген үйлерді алыстан іздеп жүрсек, көршілеріміз тұр екен ғой мына жақта нормальный луттармен. Давай кеттік. Нормально, давай бір ракета разумна, давай делай. Та, бір обойма. Опа, на, чё задумнал? МВК. Онда МВК-ның ар жағы яры лут қо, да? Нерден ару керек сақты, нерден қарам. Шалай ойлайсың ба? Давай, екеуінде де проверен, если че 75-са көреміз. Мұна үй чё-то богаты үй сақты, мен үйім че бар ғой. Дәлін ол. МВК. Сонда да сындыра берек. Уф! Уф!
Так. Так, опа-на. О, сишка! Пулик! Как ты пулик? Кастомный костюм был, ну да? Рейдтен кішкене демала тұрайық деп, нефти вышка лутать етіп айтайық дедік. Нормально, сүнгі ботлардың көбісі өлді. Смело қона беру көт қаз. Лем. Мен оқта отырым просто. Так, что с них он айлсинг бот, энд болда. Идите сюда, деточки. Пять раз сюда. Пушим натуре. Доста энд уизм жарайн деп тұрмал. Турик. Ишінде халай олу керек екен. Ал, шинок кетті ал. Сен қосуын керейдің жаңа. Науда бұрылып болмайды оны, корова бар ғой. Йо-майо. Қиынно, бұрылып болмайды кәдің көрі. Корова десе, нағыз корова кенеуіме. Управление істеген өші жосты просто. Негізі под музыка әдемі өзім жарам ба деп едім, болмай қалды енді не деу. Енді келесі де істек бөрерін. Ал енді крейттің бүгін көбісін ұлтат еттік. Но осы нормализация керек енді. Говно! Натуре говно! Нефтевышкадан кейін үйге келіп, үйіміздің барлығын қайтадан улучшать еттік. Лутау ойымызды полностью МВК қалып тастадым. И потом бір жоске үйге рейдке дайындалдық. Біздің үйде деген монеталар көп болды. Монетаны мен өзімнің магазиніме юзать еттім келген жоқ. Бұл сервердегі адамдар монетаға сишка или ракеталар ауыстырады. Осы да по-крупному ауыстырдым. Так, о-о-о-о-о-о, идеально, идеально. Как раз рейдтерге, ё-моё, алпс, в общем, ракета и вот сишка. Енді рейд жасайтын үйіздеу керек, оны біз қыстан іздейік дедік. Өздерің білетіндеріңізде қыста деген ресурс көп болады, поэтому үйлерде богатый болады, окупқа кетеміз. Атысқан болса, бұл үйде деген нормализаттар болу керек. Е, осын біз. Пожалуйста, не гниет, не гниет, ууу, не гниет. Бұл үй, если офлайн болатын болса, центрде мамалатып сишкамен тесіп тастай аламыз. Давай. Так, на кибитлерді қарайық, бұйырса неге рейд керек па? Так, опа, мынау кибиткін қылып аламыз осыны бұйырса. Осы жерде күт мені. Үйден ресурстар алып келем қазір. Осы жерде күт. Так, неге кибиткімізге шкаф қою керек, обязательно. Так, и ескер. Так, в общем, ана үйге деген екі ракет алайын да, 30-15-ін алайын, и 10 сишек, давай, 20 сишек, ар жағына сразу тесіп сайтындай қылайық. Кеттік, давай. А, міне, лутовой қара, мынадан былай, осыдан жаруымыз керек міне, типа ең бірінші осында кебетке қылып тұрған. Фонарь жоқ, менде бірек. Асыда лут болса, не дейсің? Болмайды. МВК болу керек, асыда. МВК? Так, 350 хп.
или одан да төмөнтө сүрөк. Лут, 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 лут. Лут. Э, башка. Йима, мына мотастарды кара. Как назаттарды онда. Так, мотастарды бәрін алып кетейін да, ана кебеткеге апаруым керек мен тезірек. Йима, хилплар бар. Оо, но тек дәйін болсын, луттарды тек келіп, тек тастай берген болып тұр ғой. Лесенса тауы керек е, мәе. Опа, не лесенса, оны бар екен, как раз. Йима, ана компоненттерді кара. О, моё, патрон, хил, скраб. Мынау е джекпот қой мынау деген. Сондағы 15 сишкаға. Или одан да көп болу керек. Шкаф ала алма ма? Так, шкафы деген бар ғой, мынау Версактың артында тұр ғой. Сындырды шкаф. Шкафы залочены екен. Так, мынау Версак сындырсақ болды ғой. Заттардас, компоненттардас шығар. Так, на ракеталардың ішінде бар ма екен бірдеңе? Пустой екен. Бізде үйде деген патрон көп, калаштар көп, топсеттер көп. Бұйырса бұны қазір кішкене ішті соңынан аламыз. Бірінші самый важный заттарды алайық. Кебеткімізге лақтырайықсың бәрін. Так, бұда деген бар ғой да бір. Бұда деген бір нормальный бір 800 бақ бар еді негізінде. Үшеуін лақтырайық та. Олай. Олай натуре. Полностью сынады сондай. Ондай кәм, татау кәм, бомж ба не? Демей ақ ой, нормаль екен. 2000 жарым МВК бар, үйді полностью МВК қалып тұруға жетеді бізге деген. Ема, манадан керек үгілдер бар ғой, мынаяқта жүр екен ғой. Базар жоқ. Все, идеально, енді смело перенос жасай берсек болады. Кеттік онда ресурстарды үйге апарайық. Мен үйге қарай тапқа лақтыра берейін. Пастелькім бар мынаяқта. Үш! Емааа! Біз рейзет күткен ғой, прикинь! Бірақ менің спальнигім аяқта болды ғой. Опа! Прикинь, но қаяқтан кірген алар сонда? Маған кианки керек сырттан шығу үшін. Йо-майо! Та, двустолка в помощь. Спас в помощь. Прикинь, бір кианка жоқ қой. Рейти. Так, о, охотничьи. Тра-тра-тра-тра. Охотник, охотник. Налар, тайх, на сюрк. Налар, кетіп қалмай тұрған кезде. Все болды менде, кианка бар. Емен, менде шкаф, менде месекем. Ала алмаймын бұны окналарды. Ремов, ремов. Так, ремов шасай алам, я ремов шасадым. Так. Қақтан келген, падве. Подберем бакен. Турелдер отключен. Қақтан келген, білмей тұрмын ғой сол. Есіктен, есіктен. Жа-жа, подверем кетпеген алар. Біздің ловушке ұсталмаған. А, міне, неяқтан кеткен екен ғо. Бірекен, бакауайдан кеткен ғо. Мұнап түрілге сонда ешкім ұсталмады ма, не сонда бакауайдан кетсе? Жарған жарып түріл. Біздің... Өздерінің МВК есіктерін қойғанда, Қайқа үйті құлттың ғар сонда? Киллозыз кеткен жоқ па, өліп қоламдық. Просто кәм. Просто на шеттен... Жоқ, кәнгі жаяу қашып кеткен түсе. Просто менің бір түсінбеген жерім, біздің ловушкалар неге жасамай алып, соны түсінбедім. Дәл біздің екі турелдің арасынан кіріп таналарда, но бірақ біздің турелдер атқан жоқ. Білмеймін, ветерина үстінде тұрған ветерина дұрыс энергия бермей турелдер өшіп қалды ма, или біздің турелді көріп қалып сындырып кетті ма, бірақ қарағанымда турелдер сау тұр еді негізінде. Но енді болған зат болды. Менің ойымша әдемі ролик шыққан сияқты. Сендерге ұнады деген ойдамын, конечно же, лайктарыңызды ұмытпаңыздар. Бұйырса келесі видеода кездескенше.